Қазақстан Қытайдан ақыра қарыз алатын болды. Соммасы қандай? Бұл туралы сәлден соң. Армысыздар. Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Айкерім Ердәулетқызы. Бүгін көретіндеріміз. Елордадан 15 шақырымды Қоянды ауылының тұрғындарын қоқыс мәселесі мазалап тұр. Олар жан-жаққа мүңкіген үйіспен ұшқан тұрмыстық қалдықтан зардап шегіп келеді. Бұл туралы мен Нұржан Садырбай толығырақ айтам. Алматының бұрынғы денсаулық сақтау басқармасының басшысы Серікбол Мусиновтың ісіне қатысты сот процесі басталды. Қаланың экс-бас дәрігері прокурорларға қанша теңге көлемінде пара берді деп айыпталып отыр. Мен Айдана Мейрамбайқызы айтып беремін. Күн жылынғалы бері Алматыда бір адам кене энцефалитін жұқтырды. Кене шаққанда не істеу керек және қаламызда кене маусымына дайындық жұмыстар қалай жүріп жатыр? Мен Тоғжан Жалғасбекқызы айтамын. Елімізге жеткізілетін екпелердің сапасы қандай? Олар нарыққа түспей тұрып қандай сынақтардан өтеді? Толығырақ Азамат Әуесхан тарқатады. Сонымен біз бастаймыз. Президент сайлауын өткізуге 12 миллиард теңге жұмсалуы мүмкін. Бұл қаражаттың 70%, яғни 8,5 миллиард теңгесі сайлау округтерінде жұмыс істеуге тартылған адамдардың жалақысына кетеді. Қаржы министрінің орынбасары Берік Шолпанқұловтың шығын бұдан да аз болу мүмкін екенін айтты. Кандидаттарды ұсыну 28 сәуір күні 18:00-де аяқталады. Ел президенттігіне үміткерлер кем дегенде 118 мың қол жинау арқылы орталық сайлау комиссиясына тіркеле алады. Содан кейін олардың нағыз үгіт-насихат жүргізу науқаны басталады. Қазақстан халқы өз таңдауын 9 маусым күні жасайды. 9 маусымда өтетін президенттік сайлауға қатысты Дариға Назарбаева әріптестеріне үндеу жасады. Парламент сенаты төрайымының сөзінше кезектен тыс сайлау қоғамдағы көптеген түйткілді мәселелер шешуге жол ашпақ. Президенттік сайлау ел дамуына тың серпіліс беретіні сөзсіз. Президент жарлығы осы бағыттағы жұмыстарды қазірден бастап, күрделі мәселелерді кейінге қалдырмай, шұғыл шешуге мүмкіндік береді. Бұл шешімнің өз уақытында және орынды қабылданып отырғанына сенімдімін. Президент жарлығы қоғамда туындап отырған көптеген сұраққа жауап береді. Қазақстандықтар үшін ең қымбат құндылық бейбітшілік пен тыныштық, экономикалық тұрақтылық. Сондықтан Қазақстан қоғамы елбасының стратегиялық бағытымен сабақтастығын заңды түрде қамтамасыз етуді күтуде. Жалғастырамыз. Қазақстан Қытай елінен 2 миллиард юан несие алмақ. Бұл шамамен 113 миллиард теңге. Жеңілдетілген кредитті бүгін парламентте ресми мақұлдады. Мұндай қомақты қаражат Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдердің бір-біріне өтетін бекеттерін жаңғырту мен техниканы жаңғыртуға жұмсалады. Несие алудың басты себебін еліміздің қаржы министрі Әлихан Смайлов осылайша түсіндірді. Шекарадағы бекеттер жиналған транспорттарды жылдам өткіз алмайды. Өйткені ондағы инфрақұрылым ескірген. Оған дәлел Қазақстан мен Өзбекстан шекарасындағы орын алған жағдай. Өткізу бекеттерінде Қазақстан тарапында күнделікті 100-ден 300 автокөлікке дейін кептелісте тұрады. Заманауи техника қойылғаннан кейін пункттердің өткізу қабілеті 12 есеге артады деп күтілуде. Қоса кетейін, жөндеу жұмыстары жыл соңында басталып 2022 жылы аяқталады. Алматының денсаулық сақтау басқармасының бұрынғы басшысы Серікбол Мусиновтың ісіне қатысты сот басталды. Қаланың экс-бас дәрігері прокурорларға қомақты көлемде пара берді деп айыпталып отыр. Тергеу дерегінше ол былтыр медицина саласына жүргізілген прокурорлық тексерістің нәтижесін оңынан шешу үшін пагон таққандарға 25 мың доллар ақша берген. Ал Мусиновтың өзі бұл айыппен келіспей отыр. Әріптесім Айдана Мейрамбайқызы сот залынан тарқатсын. Алматының денсаулық сақтау басқармасын бір жылға жоқ басқарып, ақыр соңы басы бәлеге қалған Серікбол Мусиновтың құқығын үш адвокат қорғап отыр. Бірақ олардың барлығы бірауыздан өздерін сот залында камераға түсіруге қарсылық танытты. Бет жүзін жария етпеуді қалаған қаланың экс-бас дәрігерінің көңіл күйі жоқ. Тағылған айыптар оны әбден қажытқандай. Тергеу дерегі бойынша Серікбол Мусинов адамдар тобының алдын ала сөз байласуымен ірі мөлшерде прокурорларға пара берген. Былтыр тамыз айында құзырлы орган өкілдері денсаулық сақтау саласы оның ішінде дәрі-дәрмек айналымының заңдылығын тексеруге шыққан. Сол тексерістің нәтижесін оңынан шешу үшін басқарма басшысы пагон таққандарға 25 мың доллар ақша ұсынған, дейді мемлекеттік айыптаушы.
Бұдан кейін бөлім башысы Серікбаев прокурорлық тексерістің 2016 жылдан бастап сол мерзімге дейінгі аралығын қамтитынын естейді. Сөйтіп ол дереу өзінің әріптесі Боранбаевамен ақылдасып, погон таққандарға беретін параның көлемін 25 мың долларға дейін өсіруді жоспарлайды. Мемлекеттік айыптаушының сөзінше бөлім басшылары бұл ойын Мусиновқа айтып, тікелей соның тапсырмасымен әрекет еткен. Ал сотталушының өзі бұл айыптардың бірімен де келіспей отыр. Меня обвиняют в даче взятки в этом тяжком преступлении, которое я не совершил. Вины моей нет. Серікбол Мусиновтың қорғаушылары да оның кінәсі жоқ екенін жеткізді және прокурор таққан айыптардың барлығы жалған деді. Сондай-ақ адвокаттар пара берген бөлім басшыларының қылмыстық қудалаудан құтылып кеткеніне қапаланды. Они свидетели в отношении них уголовное преследование. Олар сотта тек куәгер болады. Екеуі де кінәсін мойындап, өкініш білдіргесін қылмыстық жауапкершіліктен босады. Бір-бірін айыптап, қызыл кеңірдек болған қос тараптың дауына ақырғы нүктені енді сот қояды. Айта кетсек, соттың далымдары енді дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі сайын үш күн қатарынан өткізілетін болады. Келесі тыңдалымда сотталушы Мусиновтың өзінен жауап алынбақ. Айдана Мейрамбайқызы, Елкін Жанашымжанов, Алматы телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. 25 мың халқы бар Целиноград ауданының Қоянды ауылы қоқыс астында қалды. Бірнеше жылдан бері елді мекен тұрмыстық қалдықтан көз аша алмай келеді. Бұған себеп заңсыз қоқыс карьера. Жергілікті билік пен тұрғындар өз күштерімен жинауға тырысқанымен қоқыстың көптігі жыл сайын үй аулаларын пластикалық зат пен ұшып келген целлофан басып қалады екен. Бұл экологиялық зарар таяуда шешілуі де екіталай. Неліктен? Бұл сұраққа тілшіміз Нұржан Сәдірбай жауап іздеп көрді. Ерлан Дөненбаев Қоянды ауылына осыдан 4 жыл бұрын қоныс аударған. Келгеннен бері мүңкіген иіс пен ұшқан целлофан және пластикалық заттар күн көрісін ауырлатқан. Ыңғайсыздыққа ауыл маңындағы шағын ғана заңсыз қоқыс алаңы себеп. Бұл шұңқыр үлкейіп бара тұр жылдан жылға. Және міне өздеріңіз көріп тұрғандай шық толған қоқыс. Бұны ешкім тоқтата алмайды, ешкім бұған бас көз болып ие болмайды. Бұл ауыл маңындағы қоқыс алаңы обаста құмалатын жер болған. Небары бірнеше жылда карьердің аумағы өсіп, жергілікті тұрғындар тұрмыстық қалдығын тастауға әуестенген. Бүгінгі күні бұл немқұрайлық экологиялық апатқа ұласып, Қоянды тұрғындарына залалын тигізуде. Карьерді Нұрсұлтан мен Павлодар қаласын қосқан тас жолды салушылар ашқан. Жергілікті билік торап салынар кезде теп-тегіс жерді жеке қол, яғни осы жолға жауаптыларға жалға берген екен. Олар осы жерден құрылысына құм тас алған, бірақ бүгінде жұмыстар мен жалғалы уақыт аяқталған. Алайда оны ешкін кейін қайта көмуді ойламапты. Салдарынан жергілікті жұрттан бөлек қаладан да үлкен көліктер тыйым салынғанына қарамастан ым-жымсыз қалдықтарын төгіп кетеді. Мына жерге не мусор лақтырып отырсыз? Лақтырып болмай ма? Жалып тұр ғой, 20 мың теңге штраф деп. Бәрі лақтырып отыр ғой? Кім лақтырып отыр? Бәрі лақтырып отыр ғой? Енді бәрі лақтырса, бәрі лақтыра беру керек па? Алып кеттіңіз иә. Көршім екеуміз осы жақта саттан келе жатқан кезде кәдімгі мусоровоздың осыны свалка төгіп жатқанын көрдім. Мына ауылдың ішіндегі контейнерлерден свалкалар мусорды, қоқысты жинап алады да әкеп осыны төгіп жайбарақат кете барады. Жылдар бойы немқұрайлық салдарын ауыл тұрғындары көріп келеді. Күн жылысымен жергілікті жұрт өз қолымен қоқысты жинауға тырысады. Дегенмен ол істерінен ешқандай нәтиже шықпайтын көрінеді. Бірақ өкінішке орай қажетті нәтижеге әлі жете алмай жатырмыз. Қажетті нәтижеге жету үшін бізге толықты карьерді консервация жасап, маңайын қоршап қою керек. Ол үлкен қаражат талап етеді. Өкінішке орай біздің ауылымыздың қазіргі таңда түсіп тұрған салық көлемдері бізге оны жеткіліксіз болып тұр. Ал бұл ауылдағы жалғыз мектеп, мұнда үш ауысымда 3000 бала сабақ оқуға мәжбүр, жан жағы күл қоқысқа толы және тағы бір жылдан жылға шешілмей келе жатқан мәселе ол көктемде еріген қардан аққан су. Можно было бы, знаете, вот так вот вырыть арык, трубу провести туда куда-нибудь, да, чтобы она уходила, но не в школу.
Ауыл әкімі мектеп маңайындағы жағдайдың қаперінде екендігін айтты. Бірнеше күн бұрын салықтың аз түсімінен ауланы күл қоқыстан тазартатын жеке компанияның қызметі құлдырап кеткен. Қазір басқа ауыл тазартушылармен келісім шарт жасалуда дейді. Кәріз судың канализация дейміз ғой, септиктер толып, сол иіс болады. Ол енді уақытша көрініс. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, қар кетті, су азайды. Жақын арада ол мәселе де шешіледі. Біз кездестірген жергілікті тұрғындар бұл жағдайда тек биліктік кінәлау қисынсыз дейді. Экологиялық апатты біле тұра түнделетіп қоқысын тастайтын ауыл азаматтарда баршылық көрінеді. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Ақмола облысы, Алматы телеарнасы. Алматыда бірыңғай жиынтық төлемге 4000-ға жуық адам өз еркімен қаражат аударған. Бұл елімізде 1-ші қаңтардан бастап енгізілген жаңашылдық. Бүгін мамандар төлемнің жаңа түрі жайлы толығырақ айтып бермек. Дәл қазір тікелей эфирге Алматы қалалық жұмыспен қамту орталығы болжам бөлімінің басшысы Алтынай Аязбайқызы қосылды. Қайырлы кеш. Айтыңызшы, жалпы бірыңғай жиынтық төлем дегеніміз не? Оны кімдер төлеген дұрыс? Қайырлы кеш. Бірыңғай жиынтық төлем режимі формалды емес жұмыспен қамтылғандарға жеке кәсіпкер ретінде тіркелмей-ақ кәсібін жүргізуге мүмкіндік береді. Табыс табу мақсатында кәсіби жүргізіп отырған жалдамалы жұмыскерлердің еңбегін пайдаланбай, жеке тұлғаларға қызмет көрсететін немесе олардың жұмысын атқаратын жеке қосалқы шаруашылықтың өзі өндірген ауыл шаруашылығы өнімін жеке тұлғаларға ғана өткізетін жеке тұлғалар бірыңғай жинақтық төлемді төлеушілер болып танылады. Мысал келтіретін болсақ, тігіншілер, бала күтушілері, құрылыс жұмысын атқарушылары, жүргізушілер, және де тағы да басқа жағы жеке тұлғалар осы бірыңғай жинақтық төлем төлеушілердің қатарына кіреді. Жақсы, жалпы бірыңғай жинақтық төлем қандай мүмкіндік береді? Осы туралы айтсаңыз, ол не үшін қажет? Бұл бірыңғай жинақтық төлем төлеушілердің мүмкіндіктері біріншіден міндетті медициналық сақтандыру аясында медициналық қызмет түрлеріне қол жеткізе алады және медициналық ұйым таңдау құқына ие болады. Жаңағы еңбек зейнет жасына жеткен кезде ол еңбек өтіліне сәйкес есептелінеді. Үшіншіден, міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысады және еңбек ету қабілетінен, асыраушынан айырылған айырылу жағдайында жүктілік және босану, жаңа туылған нәрестені асырап алу, бір жасқа дейінгі бала күтімі бойынша әлеуметтік төлемдер алуға құқылы болады. Сонда бірыңғай жинақтық төлемге қанша ақша төлеу қажет? Ол қалай есептелінеді? Қаражатты қайда төлейді азамат? Бірыңғай жинақтық төлемдер республикалық және облыстық маңызы бар тұрғындар үшін бір айлық есептік көрсеткішті көрсетеді. Ол бір айлық есептік көрсеткіш биылғы ағымдағы жылға 2525 теңгені құрайды. Ал басқа елді мекендердің тұрғындар үшін айлық есептік көрсеткішінің жартысын құрайды. Ол ағымдағы жылға 1263 теңгені құрайды. Бұл бірыңғай жиынтық төлемін төлеу үшін тұрғылықты жерінде тіркелуіне байланысты төлемдер жүргізіледі. Және де бірыңғай жиынтық төлемді жаңағы екінші дәрежелі банктар арқылы төлеуге болады. Бірыңғай жиынтық төлемді ай сайын төлеуге болады, 90 сайын төлеуге болады, және де бір жылға бірақ төлеуге болады. Бірақ төлеген төлемнің қай айда төледі, соны міндетті түрде жаңағы көрсетілуі қажет. Берген ақпаратыңызға алғыс білдіреміз, ал біз жаңалықтарды ары қарай жалғастырамыз. Қазақстанда қолданылатын екпелердің денсаулыққа еш зияны жоқ. Емдеу мекемелеріне түспей тұрып, дәрілік препараттардың барлығы бірнеше кезеңнен тұратын қатаң тексерістен өтеді. Дәрігерлер екпе тапшылығы жоқ, қажетті дозаның қоры бар дейді. Бүгін әріптесім Азамат Әуесхан дәрілік заттарды ұлттық сараптау орталығының зертханаларына барып, процесті өз көзімен көріп қайтты.
Қазіргі уақытта дәрілік заттар мен медициналық бұйымдардың мемлекеттік тізімінде Еуропа, Жапония, АқШ, Ресей, Қытай, Үндістан, Корея және Израиль сияқты ірі өндірушілерден келетін 28 екпенің түрі тіркелген. Соның ішінде бір вакцина отандық өндірістікі. Алайда оны нарыққа шығарудың өзі күрделі жұмыс, дейді мамандар. Качество, контроль за качеством. Дәрілік заттарды оның ішінде екпелердің сапасы Қазақстанда әлемдік стандарттар негізінде қатаң тексерістен өтеді. Сол себепті оны пайдалануда еш қорқудан қажеті жоқ. Қазір еліміз әзірге бір ғана екпен дайындайды. Ол өте күрделі инвестициялық экономикалық процесс десем болады. Басқа мемлекеттердегі тәжірибелі фармкомпанияларда кезек көбейген. Ол сұраныстың жоғары екенінің дәлелі. Бүгін бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің назарына еліміздің медициналық мекемелеріне түскенге дейін екпелерге жүргізілетін сынақ орталығының жұмысы таныстырылды. Тексеру жұмыстары үш кезеңнен тұрады. Алғашқысы құжаттамалық тексеру, кедендік тексерістің дұрыстығы. Екіншісі негізгі сараптама. Онда зауыттан шығарылғаннан бастап қалай жеткізілгені, клиникалық нұсқаулықтары зерттелсе, үшіншісі аналитикалық сараптама. Сипаттамасы, көлемдік мөлшері, негізгі жаңағы қаншалықты оның сәйкестігі, PH көрсеткіштігі, тіпті олардың жаңа қаптамасы дейміз, маркировкасы дейміз, сақтау мерзімі дейміз, соның барлығы осы зертханаларда тексерістен өтеді. Соңғы кезеңде қажетті вакцина физика-химиялық, токсикологиялық, микробиологиялық және иммунобиологиялық сынақтардан өтеді. Бұл тексерістер отандық нарыққа сапасыз және қауіпті препараттарды кіргізбеу мақсатында жүргізіледі. Айта кетейік, иммунобиологиялық сараптама жануарларға сыналады. Түсірілімге қатты талаптар қойылғандықтан бұл процесті ұялы телефонға жазуға тура келді. Қажетті екпе емдеу мекемелеріне түсірістен бұрын ол бірнеше кезеңнен тұратын сынақтан өткізіледі. Дәл қазір дифтерия және сіреспе ауруларына қарсы екпе сынақтан жүргізіліп жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай ол теңіз шошқаларына сыналуда. Өзге мемлекеттен жеткізілетін дәрілік заттардың барлығы сынақ орталығында бірден сыналмайды. Ол әлемдік фармакопея талаптарына сәйкес болуы керек. Если ниже фармакопейного уровня. Өзге елден жеткізілетін дәрілік заттардың сапасы фармакопеялық деңгейден төмен болса, ол Қазақстан нарығына жіберілмейді. Сараптама орталығында екпелер болсын, дәрілік препараттар болсын, фармакопеялық талаптарға сай болса ғана сынақтан өтеді. Соңғы уақытта екпелерге қатысты қоғамда түрлі пікір қалыптасуда. Бірі қарсы болып жатса, енді бірі мүлдем салдырып көрмеген. Сынақ орталығының мамандары вакцина салынбас бұрын дәрігер емделушіге толық тексеріс жасауы тиіс дегенді алға тартады. Созылмалы аурулары болса, алдымен соны емдеп, иммунитет қалыпқа келгеннен кейін ғана салу керек екен. Айта кетейік, өткен жылы елімізге 2 миллион доза вакцина жеткізілген. Азамат Әуесхан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Жалғастырамыз. Күн жылынғалы Алматыда бір адам кене энцефалитін жұқтырған. Бұдан өзге 300-ден аса адамды кене шағып оларға медициналық көмек көрсетілген. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мамандары айтты. Кене шаққанда не істеу керек? Одан адам өміріне қандай қауіп бар? Тоғжан Жалғасбекқызының материалында. Кенеден келер кесел көп. Бұл жәндік шаққанда адам орталық жүйке жүйесін зақымдайтын ауыр дерт кене энцефалитін жұқтырып, мүгедек боп қалуы немесе өліп кетуі де мүмкін. Кенеден тарайтын жұқпалы дерт бұл ғана емес. Кене боррелиозы да жөлек кенелерден жұғады. Алматыда кеше ғана қауіпті вирус кене энцефалитімен ауырған бір адам тіркелді. Дәрігерлер науқастың қазіргі жағдайы қанағаттанарлықтай дейді. Биылғы жылдың эпидемиологиялық кезеңінен бастап кене энцефалитінің бір жағдайы тіркелді. Ол ересек адамдардың арасында қазіргі кезде ауырған адамның жағдайы жақсы, ем қабылдауда. Кене энцефалитін жұқтырған адам осы наурыз айында Үндістан елінде болып, сол жақта кене шаққан, келіп бізге медициналық көмекке жүгініп, уақытында зертханалық тексеру нәтижесінде бұл кісіде кене энцефалитінің вирусы барлығы анықталды. Кене шаққан адамның алдымен температурасы көтеріліп, тамаққа тәбеті болмай, беті мойны қызарады. Осындай белгілер байқалған жағдайда шұғыл дәрігерге қаралу қажет, дейді мамандар. Алматыда жыл басынан бері 314 адамды кене шақса, оның 158-і 14 жасқа дейінгі балалар екен. Олардың барлығына дер кезінде кене энцефалитіне қарсы иммуноглобулин салынған. Қалалық нөмірі 7-ші аурухананың өзіне жыл басынан бері кене шаққан 53 адам келіп түскен. Ал Алматы қаласы бойынша барлығы 314 адам кене шаққаннан кейін дәрігерлердің көмегіне жүгініпті. Айта кетейін, қаламыздағы барлық травматологиялық пункттерде кене шаққандарға тегін әрі тәулік бойы көмек көрсетіледі. Барлық зардап шеккендерге профилактикалық шара ретінде иммуноглобулин салынды. Иммуноглобулин кене шаққан күннен бастап 3 күн аралығында салынуы қажет.
тұрғындарға кене шаққан жағдайда, денеде кене анықталған жағдайда, міндетті түрде кенені зертханалық лабораторияға апарып, вирустың бар жоғын, жаңағы қоздырғыштың бар жоғын анықтау үшін тексеру қажет. Жыл сайын Алматыда кенелердің санын азайту мақсатында барлық саябақ, скверлер мен Алмарасан және Медеу шатқалдарында тиісті жұмыстар жүргізіледі. Себебі соңғы уақытта тек таулы аймақтар ғана емес, қала ішіндегі демалыс орындарында да кене шағу оқиғалары жиілеген. Әсіресе мамыр, маусым айларында кене шағуы өрши түседі дейді мамандар. Сондықтан биылғы кене маусымы басталғалы да залалсыздандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Табиғи ошақта демалуға шыққандарға ескертетініміз шөпке жатуға болмайды. Сонымен қатар олар өздерін және киген киімдерін кененің бар жоғына тексеріп отыру керек. Үстеріне барынша жабық киім, ашық түсті киімдер кию керек. Тауға демалуға бара қалсаңыз, кенені үркітетін арнайы сепкіштерді де қолдануға болады. Қауіпті жәндіктен қорғанудың ең тиімді тәсілі екпе жасау дейді мамандар. Жалпы вакцинациялау күз-көктемде жоспарлы түрде жүргізіледі. Бұдан бөлек кез келген тұрғын әсіресе таулы аймақтар мен саяжайларда жұмыс істейтіндер тіркелген емханасына барып та ақысыз түрде вакцина ала алады. Айта кетейін, өткен жылы Алматыда 2400-ден аса адамды кене шағып, вирусты кене энцефалитінің 5 жағдайы тіркелген. Тоғжан Жалғасбекқызы, Влад Чижко, Алматы телеарнасы. Сайлауда әрбір қазақстандықтың даусы маңызды, ал оның әділ өтуіне барлығымызды атсалысуымызға міндеттіміз. Бүгін 2000-ға жуық жұмысшының басын қосқан Алматы қаласына қарасты кәсіподақ бірауыздан осылай деді. Қаладағы кәсіподақ мүшелері кезектен тыс өткелі отырған президент сайлауына бейжай қарамауға шақырды. Олар тарихи кезеңде еліміздің тұрақтылығын сақтап, ары қарай гүлденту үшін халықты белсенді болуға үндейді. Өте маңызды тарихи кезең өтіп жатыр. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың 9-шы маусымда кезектен тыс президент сайлауын өткізу туралы үндеуі еліміздегі зиялы қауым демократиялық күштердің арасында үлкен қолдауға ие болып отыр. Жұмысшы мен жұмыс беруші алдындағы арасындағы алтын көпір іспеттес кәсіподақ ұйымдары да осындай игілікті тарихи шарада елмен бірге қолдау көрсетуде. Бірер минуттан кейін әкіммен ашық әңгіме жаңа жобасы сіздердің назарларыңызға ұсынылатын болады. Онда Алатау ауданының әкімі Шахмерден Рыспаев сізді толғандырған сауалға жауап береді. Бүгінге осы, дедаман дидарласқанша.